Балқын балапандарымыз жастардың қолында. Ал балапандарыңыз бақытты болсын, сол балапандарыңыздың бақытына сіздер аман болыңыздар деп тілек айтайық. Қадірлі ағайын, қошемет көрсетіп қойыңыздар. Аяғу өсімді кішкентай қыздарыңыздың әуез әніне сіздерменен біздер куә болған болатынбыз. Ал қадірлі ағайын, қымбатты жақсылар, енді баяғыда бір көкем айтқан дегендей, наным бар деген жеп тынайық деп. Біз Ақтілектің айдынына ұжымдастырып, ардақты құрдастар, сонымен қатар осы жақсылыққа ортақтасып келіп отырған, мынау осы тойдың иелерінің ізін басқан інілер қауымы, біз енді осы кісілердің ара-жігін ажыратпай, жұмылған жұдырықтай қылып, бір тілек қып, арғырап, сіздердің билеріңізді үзбей мазаламасақ деп жатырмыз. Жөн ғой. Ал ендеше, қадірлі ағайын, тілек ниеттің тізгінін арғырайық. Мынау Қостерек елді мекенінен келіп отырған бүгінгі тойдың қонақтары бұл кісілер. 78 жылдар. Аманқұл, Гүлжан, Ерлан Айсұлу, Қалдыбек, Жұмагүл есімді қонақтарымыз бастаған. Бармыз ба? Келіңіздер. Келіңіздер. Кенегеңдер жүр мұнда. Тойдың қонақтар 72 ма? Сондай ма? Қалай, бұл кісілердің тілегін бір әдел тыңдап алайық деп жатырмыз. Қадірлі ағайын, құрмет көрсетіңіздер. Құдай қаласа келесі жыл осылай сіздердің шаңырақтарыңызда, бұйырса сіздердің тойларыңызда қызмет қылайық. Ал, мейлі, бір жыл, мейлі 2 жыл болсын әйтеуір, болмаса сіздер 2 жыл қатар тойларыңыздар. Ал, қадірлі ағайын, қошемет көрсетіңіздер тойдың қонақтарына. Тілек өздеріңізден болсын. Құрметті ұстаздар және аға жеңгейлер, біз болатын тойларыңыз құтты болсын. Осында біздің мейман қонақ шақырғандарыңызға рахмет. 30 жылдық иелеріне тойларыңыз той болсын, қырылықта, елілікта осында жинаман, бастарыңыз түгел қосыла беріңіздер, жақсылықтарыңыз жақсы болсын. Артыңыздан ергенді жасар ретінде біздер қоласа мұнасыздеріңізді жалғастырамыз енді. Алдың қарбы қайда өрсек, сон қарбы қойда жебеді ғой. Енді сіздерде бұл отырсамыз барынша енді. Рахмет. Құрметті қонақтар, бүгінгі тойға жиналып отырған, 30 жылдыққа жиналып отырған достар, 30 жылдықтың кейіпкерлері дейміз ғой, яғни осыдан 10 жыл бұрын 2007 жылы дейміз ау енді шамалы. 2007 жылы 20 жылықта бізді шақырған есіңізде ол. Осы ауызбірліктің арқасы осында. Осында жақсылап өткіземіз. Құдай 2017-те 30 жылдықты тойлап отырмыз. Барлықтарыңыз куәсіздер. Құдай қаласа, осы сіздердің арқасы арқаларыңыз, барлықтарыңыз тойларыңыз тойға оласын, деніңіз сау болсын, аспаныңыз ашық болсын, сіздердің мына жолдарыңызды бізге берсін, деніңіз сау болсын, өстіп күліп ойнап жүріп, алыстан жақыннан келген ағайындар барлықтарыңызға осы жұғысты болсын. Yardım ediyorsun. Bol bol. Мынау қадірлі ұстаздар, қадірлі достар, шамал сабырсақтаңыздар. Мынау енді 87 жылы бітіргеннен кейін 89-ға қалай өтіп кетті деу мүмкін. Оның бір себебі бар. Азғандай ғана Қостерек елді мекен білесіздер. Ғанимұрат бай мектебі өзі сол 90 жылдардан бері ғана 10 жылдық болды. Оның ар жағында мінекей келіп отқан жігіттердің үлкен Шоқан Уәлихан мектебіне барып оқитынбыз. Сондықтан да Қостеректе тек қана 2 жыл бірігіп әйтеуір күн көргенбіз кезінде. Білесіздер, азғандай ғана 87-те бір 10 бала болса, 88 жылы бітіргендерде бір 4 бала ауылда өмір сүргенбіз, содан қосылып кеткенбіз. Сондықтан да 88 жылғы жігіттер қайда болып бітірген деп ойламаңыздар. 87-88 осында бүгінгі. Сондықтан да бүгінгі біз ендігі келесі
осындай 30 жылдықта 89 жылы бітірген жігіттерге табыстаймыз деп отырмыз. Шамал Сауырзақта мінеке ұстаздарымыз алдымызда, сондықтан да бүгінгі той тек қана 87-ге емес, 87-88 жылы бітірген жігіттерге. Мынау енді біз өзіміз арнайы бұл жігіттерге осы жерде үлкен мына салт дәстүріміз бойынша, сценарий бойынша мінеке осында мына бұл жігіттерге ұсынатын бір азғантай сый-сияпатымыз бар, табағымыз бар. Алдырып осыны бір жасап салтанатты түрде тапсырсақ, Құда қаласа осы жігіттер арғатап алып кетеді деген ниеттеміз біз. Сондықтан да бір қошемет көрсетіп кәнекей ортада тек қана осы жігіттерді құрметіне әкеміздер кәнекей. Бәрекелді рахмет. Мынау енді бір жігіттер ту беріп жатады. Бір жігіттер басқа нәрсе беріп жатады, негізінде азада бас жазатын достарымен. Осы бергенді ұсындық Құда қаласа. Құда қаласа, жақсы осындай біз қыза өткеле беріңдер. Біз сіздерге тек қана осындай тілектес білдіреміз. Сіздерге мыңда бір рахмет. Құтты болсын. Ер жақындақшын, аман бол. Аман бол, суретке сұлық деп атты. Аңғарған деректер бойынша, ал енді бүгінгі тойдың иелері қадірлі ағайын, тағы да бір қауым ел тілегімен Ақлектің айылына шақырайын деп отырмын. Рұқсат етіңіздер. Біз жаңа бір сыр ардақты ағаларымыз бұл жерде болмады, жобасы келу керек еді. Енді келмеген кісілер тілекші деп түсініп отырмыз. Біз әлгінде айтқан болатынбыз, бір доба ағаларымыз 1969 жылы туған кісілер. Қорлан, Гүлшат, Нұрман, Елмира, Жаңабай, Олдамет, Бибісара, бұл кісілер осы қуаныштың ортасында отыру керек еді. Бірақ енді түрлі себептерменен Құдай қаласа ертең бас жазуда іштеріңізде болатын шығар деп жатырмыз. Ал ары қарай 71 жылға осы тойдың тағы да бір иелері. Еделхан Рабиға, Бауыржан, Шанар, Аман, Амина, Қастай, Нағима, Баянбай есімді ардақты тойдың тағы да бір иелері Ақлектің айдынына шақырайын, рұқсат етіңіздер. Келіңіздер. Келген ардақты құрдастар қауымы, біз бір сыпырасын жаңа бұдан бұрынғы тілекте берген болатынбыз. Тағы да бір сыпырасы. Досекең отырысында Қосшан ағамыз, Ақбаян, сонымен қатар тілек ниеттің айдынына жүрек жарын лебізін арқалап, Ұсқабай, сонымен қатар Гүлзада, Мұрат, Гүлдар, Пернебай, Гүлмира, Нұрғиза, Айнагүл, Сәкен, Гүле есімді алыс жақынан келген аяулы құрдастарымыз. Ақ тілектің айдынына бір жарқырап шығыңыздар. Қуаныш, жақсылыққа жайылған дастархан жиылмасын дедік, көпшіліктің атынан. Тілек ниетті өздеріңізге қарап тұрамыз. Келіңіздер. Қонақтар төмен шыққандарыңыз болсын. Осындай құлағымызда қырғызында біздің жеті базарының көрсетеді. Ағайлар, апайлар, бүгін төргі шыққандарыңыз құтты болсын. Мынау жігіттер, қыздар, мынау бүгін 30 жылдық мектеп бітіргенімізге бас-бас отырмыз. Бәріміз қуаныштымыз. Қуаныштан сондай шаттығынан толқып қазір. Мынау еліміз тыныш, аспанымыз ашық. Осындай тойлар Құда қаласа бола берсін. Келесі 40 жылдыққа шейін елдің заман өсіріп жатқан ұлтымыздың қызықшылығын бұдан да үлкен тойларда кездесе берейік. Байыштымыз. Құрметті осы жылдыққа келген қонақтар, ұстаздар, құтты болсын осы жылдықтарыңыз. 30 жылдық жасап жатқан қыздар, жігіттердің осы жылдықтарың құтты болсын. Мынау бастарын түстігі 40 жылдықта да, 50 жылдықта да
бола беріңдер. Барлықтарың үйлеріңе, отандарыңа да байлық тілеймін. Дендеріңіз сау болсын. Мына ағайларыңыз, ағайларыңыздар сол 40 жылда елдіктарға қанқұмға қатыса берсін, бөлісе берсін қуанышты. Тойларыңыз құтты болсын. Қуанышымыз осындай көп болсын, той қалыса берсін. Құрметті 87-88 жылға бітірген түлектер, бүгінгі 30 жылдық тойларыңыз құтты бола берсін, тойларыңыз тойға аласын, құдай қаласа 40 жылдықта да осылай дін аман есен бастарыңыз қосыла берсін, еліміз тыныш болсын. Алтау ала болса ауыздан кетеді, төртеу түгел болса төбеде келеді деген. Мынау төртеу екі бітіруші түлектер басып қосылып, аз болса да төртеу түгел болып, осының барлығы ынтымақтың, бірліктің арқасы. Ең бірінші өзімнің бауырым Кембайға үлкен рахмет айтамын. Осының барлығын ұйымдастырып, тас түскен жерді алыр дейді ғой. Өзінің елінде, туған жерінде ешқайда кетіп қалмай, сол жерде мектебінде қаншама шәкірттерді тәрбиелеп, өзінің ұстаздардың жолын қуып отырған мына үлкен денсаулық тілеймін, отбасына амандық тілеймін. Осының барлығы түлектердің, ұстаздарының тәлім тәрбиесінің текке кетпегендігі, басын қосып барлығының бір-бірін көріп, барлығы қауышып жатыр. Баяғы жастық шақтары есіге түсіп, барлығы жасарып жатыр деп ойлап отырмын. Дастархан тек қана жақсылыққа, қуанышқа жайыла берсін. Ұстаздарымыз аман болсын. Мен де ұстазбын, шәкірт тәрбиелеп отырмыз. Өзі ұстазды ұстаз түсінеді ғой, негізі. Ұстаздардың да қазіргі көңіл күйін барлығын өзі жақсы сезініп отырмын. Өзіміздің де кейінгі ұстаздар, оқушыларымыз осылай төбе отырғызып, мәпелеп отырсақ, төбеміз көкке жеткендей болады осы бастар. Сондықтан да ұстаздарымыздың әр уақытта төбесі көкке жетіп, осындай шәкірттердің тәрбиелегеніне әр уақытта мақтанып жүре берсін. Шәкірттеріміз оза берсін. Деніміз сау болсын. Аман болайық. Құрметті ұстаздар және түлектер, тойларыңыз құтты болсын, еліміз тыныш болсын, аспанымыз ашық болсын, достар жиылып бір-бірімен қауышып жатыр. Әрдайым тойларыңыз көп болсын, бірінші байлық денсаулық ғой, дендеріңіз сау болсын, ынтымақтарыңыз зор болсын. Рахмет. Айтылған тілектеріңіз Алланың құзырында қабыл болсын. Қалғанын созыламыз ғой. Қалай қылайық, осы бір тамаша сәттен ертеңге естеліктер бір жақсылап суреттерсі болайық. Кенеге ар жағынан, Мұсеге бер жағынан. Одан кейін жаңа айтып өттік. Наным бар деген, жетінайық деген мақалды енді айтайын деп тұрмыз. Дәл қазір тілекті қорытатын тағы да бір қауым ел бар. Мынау қара шаңырақтың түтінін түзетіп, отын сөндірмей отырған жаңа өңген емес болса да қалың ел болып, бірігіп, жұмылған жұдырықтай болып, жақсылықты өз дәрежесінде өткізсек деп ниет қылып отырған бір топ ардақты тойдың иелері ауылдағы атап өтейік Кенбай ағамыз, Айгүл, Мұсабек, Бекзат, Гүлнар, Раушан, Бақуатдин, Гүлнар Анарбай, Бейбігүл есімді бір топ қадірлі тойдың иелері. Келе қойыңыздар. Ақбілектің айдының ардақты мынау шалдың кенже баласы ұқсап шаңырақта қалған кісілер тойларыңыз құтты болсын. Енді бізге тамаша өткен сияқты болады. Сондай ғой, той өз дәрежесінде өтіп жатыр дегендеріңіз бұл кісілердің мерейін өсіріп бір қошемет көрсетіп қойыңыздар. Рахмет, той тамаша. Ал Құдай қаласа осындай ынтымақтарыңыз ыдырамасын деп бір ауыз жақсы тілекті өздеріңізге қарап ұстатайық дейік. Ал Сіздердің ағаларыңыз осыған деңгейге келіп бармыз. Сіздердің түлектеріңіз. Ал мынау 7-ші сынып балалар, Құдайға шүкір, басымыз аман.
bәріміз түгіліміз. Дағасы осы. 40 жылда да өстік. Бәріміз тұз түгіл. Басымыз аман. Кездесе берейік. Амандық болсын. Барлығымызға амандық тілеймін. Құрметті ұстаздар, достар, рахмет атсалысып, уақыттарыңызды бөліп жүріп жатсыздар. Тойымыз бола берсін, жалғасын таба берсін. Әр шаңырақта той болсын, жегеніміз той болсын дегенде, Құдай тойдан кенде алмасын. Аманшылық болсын деген сау болсын. Бекзақта бер, бекзақ. Бекзақта. Жақын. Елдеріңіз сау болсын. Алашаларыңыз алдық, ойда жүре беріңіз. Айнагүл. Айнагүліңізді берсек бай. Құрметті қонақтар, мынау ауылдың жігіттері сөйледі деп сөйлеп бұғастырып кетіп қалмаңыздар. Той енді қызып жатыр. Ұстаздарымыз шамалы асығып, өтініш қылып жатыр. Сағат 1 болып қалды, біз жіберіңіздер деп. Сондықтан тос шамалы жылдам болдық. Ал қатар құрдастар мынау асықпайсыздар, әлі отырасыздар. Не айтамыз? Мынау азды көпті кемешік болса, кешірім сұраймыз. Көптің жұмыс қойды ол. Тек қана мен қолымда емес, осы жігіттер қолдап, қаладағы жігіттер қолдап, әйтеуір ұйымдастырып, осындай дәрежеде өткізіп жатырмыз. Енді мынау Сындар ағайым менің ұстазым, қазір Қостөре елді мекенінің ардагерлер кеңесінің төрағасы, маған көп сыбырлайды ғой. Қостөрекке жолдың бойына ағаш ек, ана сыртқа келгенде көрінсін деген ұсыныстар айтады. Соны өткенде осы базарда жүрсем, біздің Нұсқабайдың нағашысы Майлыбай деген біздің ауылда осыдан 25 жыл бұрын участковый болған бір кісі жолып қалды маған. Қостөректің тексің ба? Иә. Сен Қостөректің атына ойларсың, Қостөректің жолының бойында ешқандай ағаш жоқ. Сол ағашты мен тауып білен ектетеді маған. Бірақ мен осы танымайды, Қостөректің басы екен біледі. Соны енді біз мынау 30 жылдық істеп жатырмыз. Мысалға ғалым және Сәкен қажы мен осы жұрттың несінен бөлек ауылға бір-екі көпір салып халықтың негізіне. Мұсабек мектепке өз атынан цифровой камера берді балдардың игілігіне. Осы сияқты игілік жұмыстар жасап жатыр біздің жігіттер. Басқа да жігіттердің жасаған жұмыстары көп, түгел атсалысып жатыр, тілеулесіп қолдап. Енді Сындар ағай, мына шәкірттеріңіз өте береді. Анау Бекзаттың қасына, арттың жағасына 12 терек егіп береміз. Сыртындағы ограждениесімен түгел су ішетін қылып егіп береміз. Түйе жемейтін қылып та айтқан кезде. Соған шамалы ауылда жүріп өзіңіз бейсіз ғой, шамалы егіліп қалсыз енді, біз істеп береміз оны. Ал енді мына бетіндегі Сағынтай жағына баяғы Шайқының Дәуталы болатын еді ғой. Дәл Қаратал, сол жағына 20 Қаратал егіп береміз Сағында. Онда өзіміз асалсамыз, елдің көркеюіне енді. Бәрі ел үшін, бір адам үшін емес, осы ұрпақ үшін бәрі. Сәке өте береміз. Ал енді асықпаңыздар, мынау той енді қызған сияқты, ұстаздарымыз асығып жатыр. Тағы да мынау дастархан барысында алдарыңызда онша барып алыш демей жатсақ, үлгермейден шығармыз. Асықпай отырыңыздар, тойымыз тойласын. Қатар құрдастар, абсолюттан келген өзіміздің кластастарымыз мінекей бір жылы болып келеді. Рахмет сіздерге. Алланың нұры жаусын. Шымкенттен келді, ауылдан да келіп жатыр мінекей ескені кейін. Бүгін Құран тамақ болды ауылда Қостөректе. Бәріне ниеттерін хабарласасыздар, бармай қалды, ниет қалып болсын деп. Басқа да мынау інілеріміз, ізбасарлар, басқа да қонақтар, қыздар, күйеу балдар деп жатыр енді. Бәріне алғысымыз шексіз. Мынау алдағы уақытта тек қана жақсылықта жолығайық. Қара жылдық болар, басқа да той думанымыз бар, қызығымыз жалғаса берсін, деніміз сау болсын, аман болсын. Барша тілекті Кембай бауырым айтып кетті, қадірлі ұстаздар. Бастарыңызда Құдай бақ берсін, деберседен ақ берсін, қырда жүрген қыдырды үйлеріңізге ақ берсін. Рахмет, бізді сыйлап отырдыңыздар. Рахмет, асабаттың жігіттеріне, өзіміздің кластас достарымызға мыңда бір рахмет. Көңіл көтеріп бізбен бірге. Барша өз қызықтарын ортаға салып отыр. Рахмет сіздерге. Мыңда бір рахмет Шымкенттен келіп жатқан жігіттерге. Ендеше мына
Ұстаздарымызды түгел ортадан көтеріп жерге ортаға шығып, түгел осы жердегі баршамызды суретке түсірейікші қадірлі достар. Сосын биге жалғастырамыз. Кем қой осылай дейін деген. Ұстаздар кәдімгі төрлердейші кәдімгі төрге келділер. Кәдімгі жігіттер кәдімгі. Анау әділеттер тұрмас сұрттағы шүгір. Арттан бір әдемлеп тұрыңыздаршы. Кәдімгі жігіттер жұрнаматыңыздар кәдімгі әдемлеп тұрмаңыздар. Жақа қалайсыз? Қалайсыз? Жақсылап, екі рет түсіріп жоқ, болмадым. Бер қарайсыз, бер, маған қарайсыз. Мен саған қарама, аспан қарама. Жоқ, бір-ақ рет түсіріп. Маған бір, та қарайсыз.
кішкене мынау шығармашылықтан хабарым бар еді. Соған арнайы мынау Али Мұратбай мектебінің директоры Кембай не қыламыз жаңа басшысына кітапхананың қорында болсын деп өзімнің кішкене кітабымды тарту етейін деп жатырмын. Рахмет, Гүлжазира Құдай қаласа. Рахмет Мереке, өзінің арнайы шығарған. Рахмет. Қайда? Әділет. Қайт, Гүлжазира көміздің фамилиямыз бір қой. Тиіс жүрмесін ең. Оның дипломымен қоймаған деген. Гүлжазира, бауырым, мінекей, кітап шығару деген екіншінің қолынан келмейді. Кейін өзі телефонға батсаппен соға бір ғой. Мынау ақындық деген шабыт бар, ол адамға ұйқы бермейді, маза бермейді, тамақ батырмайды, киген киімін менсінбей, өзі бір қобал жейтін ішкі бір түйсік. Міне сол түйсігі осы кісіде бар, азап ақындығы бар, Көкшетауға, Бурабайға барып, айына 2 мәрте сояқта өз жастармен осылай шығармашылық кеше түсіп тұратын кісі бұл кісі. Аты Гүлжазира, фамилиясы Әліпбекова, менің фамилиям Әліпбеков, мен әкем ағасының қызы, екеуміз түйдей құрдасымыз. Ең жақыным бұл кісімен. Мынау істеген ісіңіз жансын, бауырым. Мынандай жазар қаламыңыз көп болсын, халық үшін, ел үшін, тәрбие үшін жаза беріңіз. Рахмет, мектепке апарып қоямыз ақиқатта. Енді тағы бір айта кететінім, бір 20 жылдықта бір кездескен кезімізде осы балдар қыздармен бәріміз ақылдасып, маған өтініш жасап еді балдар. Давай ақыр жазға тіргесін ғой, бізге осы нені бір кітап шығарып берші, біздің сол кішкентай кезімізден бастап жазған нелерді атыменен көрсете бер деген. Қыздардың атын өзгертіп жаздым, ұлдардың атын сондай өзгертпей жаздым. Ренжімейсіздер, бұл кітапта емес, оны арнайы басылымнан үлгермей қалдық шығарып, басылымға шығарып болғаннан кейін сол кітапшаны бір-бірден тарқатам Құдай қаласа. Кембай бар, Мұсабек бар, хабарласып тарқатамыз, басылымнан шықпай қалды ол. Сол жастық шақтағы мектеп бітіргенге дейінгі аралықта мен жаздым. Күшті оқиғалар. Енді мынандай, тек өзіміздің осы қатар құрдастар қалды ғой енді. Тайғындай теріс өскен, арзан асықпай отырыңыздар, билейік, көңгізірейік, жамал шемірейік деген әңгіме. Мына қадірлі достар, ендеше мына кереметте мына енді Гүлжазирамызға қанаты еш жақта талмасын, осындай жазары көп болсын. Рахмет деп баса түк айтарымыз жоқ. Рахмет. Және кітап шығарып береді отыр, Асабаттың жігіттердің арасында қоспай әлі кетпесе баспаған. Бұл кеп отырған жігіттер жауы анау тас темір бар әне кейін. Мына енді өзінің арнайы іштен шыққан, жүректен шыққан бір өлеңін оқып бермекші сендердің құрметтеріңе. Енді құрметті құрдастар, анау Әзілхан Нұршайықовтың романы бар ғой, «Махаббат қызғы молжылдар» деген. Соны оқымағанымыз қалмаған шығармыз деп ойлаймын. Сол романды жақсылап өзін нақтылай өңдеп шыққаны біздің 70 жылмен сәйкес келген. Сол кітапқа 40 жыл толған кезде, мен өзім 40 жасқа толғанда ойладым, неужели мен осы 40 жас бізбен түйдей құрдас кітапқа бір арнап іс-шара өткізсем деп. Өйткені Кентау қаласында мектепте оқыған кезімде сол романның ішіндегі басты кейіпкер Меңтайдың прототипі біздің қазақ тіл әдебиетінен сабақ берген мұғалима апай болды, Нұрғамила Нұрбосынова деген. Сол себепті мен Әзілхан Нұршайықов атамызды сол Кентау қаласына шақырып, колледжде үлкен іс-шара өткізген едік. Сол кезде туындаған кішкене жазған нем бар еді, соны сіздерге оқып берейін. Жастық шақтарыңыз еске түсіп кетуі мүмкін деп қояды. Махаббат қызық молжылдар, махаббат қызық молжылдар, өткінші жаңбыр секілді, сағым боп кеткен сол жылдар, есінде қыздың кетілді, айдынын кешіп тербелген, сезімге жүрек бөленген, арманға асыл жетеле, туындап жатты өлеңмен. Адамның сүйген жары бар, тағдырдың қатал заңы бар, ғашықтар сүйсе бір-бірін, бақытты батқан таңы бар. Бұлақтан кәусәрін аралған, аққудай қос жан жаралған,
осылай ғана шынайы махаббат деген жаралған. Әзілхан Нағыз атамыз, Нұрғамила Ментай апамыз, керемет жырды бәріміз қайталап оқып жатамыз. Махаббат қызық мол жылдар, өткінші жаңбыр секілді, сағынбап кеткен сол жылдар, есінде қыздың кегілді. Бұл өлең шумақтар әсіресе біздің кегілді қыздарымызға көптеп әсер Рахмет, өлеңің осындай жер жаңа жүрсін, сен қасында Пушкин садақ еді, рахмет. Жақсы айтады екенсіз, жайғасып отырып ал кәнекей. Мынау қадірлі достар, жақсы ыстық шай ішіп отырыңыздар, ауздарыңыз дәмді, шайда болсын. Осында біздің Күмсайдай класстас қызымыздың қызы кереметте маң бұралған би, сондықтан да ортада сол қызымыздың кереметте би тамашалай қайда. Қайда оғызымыз қайда кәнекей? Күмсайдың қызы қайда? Күмсайдың қызы қайда кәнекей? Келсін, сол қыздың кереметте бір биі болсын, сіздер жақсы дәм алып отырыңыздар. Күмсай қайда, қыз қайда жа? Серік